Жерге байланысты бәріміз айқын білетін және болжымайтын ақиқат қазақтың жері ешбір шетелдіктің меншігіне берілмейді, ешқашан сатылмайды. Осыны әр азаматымыз санасына берік сіңіруі қажет. Қаңтарда шыққан тәуелсіздік бәрінен қымбат мақаласында президент осылай деп жазды. Ал ақпанның аяғында болған ұлттық кеңестің отырысында шетелдіктерге және шетелдік заңды тұлғаларға ауыл шаруашылығы жерлерін сатуға, жалға беруге заң жүзінде біржола тыйым саламын деп мемлекет басшысы кесімді сөзін айтты. Осы аптада Қасым-Жомарт Тоқаев тиісті заңға қол қойды. Құжаттың жай жапсары жөнінде тілшіміз мамандардың пікірін тыңдады. Жерді шетелдіктерге жеке меншікке және жалға беруге тыйым салатын заңға 2016 жылы мораторий жарияланған еді. Уақытша шектеудің аяқталар мерзімі жетті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жерді шетелдіктерге сатуға тыйым салу заңына қол қойғаны қоғамды да елең еткізді. Сондықтан бұдан бұлай дүйім елді дүрбелеңге салуға еш негіз жоқ. Президенттің пәрменіне оның көмекшісі осылай деп пікір білдірді. Осы уақытқа дейін талай көтеріліп, осы уақыттан талай түрлі пікір таластарға себеп түрткі болған жер мәселесі, оның ішінде жерді шетелдіктерге сатуға және жалға беру мәселесі осымен енді толықтай шешілді деп айту керек. Себебі осы уақытқа дейін біздерде әртүрлі сөздер айтылды, мәлімдемелер жасалды, бірақ бүгінгі бұл мәлімдеме емес, бұл бір ұран сөз емес, бұл яғни нақты заң, яғни сәйкесінше заң нормасы қабылданды. Жаңа заң 2016 жылға дейін жалға берілген жерлерді пайдалану құқын реттейді. Ол кезде жерді 10 жылға дейін игеруге рұқсат беретін. Мұндай мүмкіндікті осыған дейін 7 шетелдік кәсіпорын пайдаланды. Қазір жалға алынған 2 компания қалды. Біреуінікі биыл, екіншісінің мерзімі 2025 жылы аяқталады. Жер учаскесін беруге, жалға беруге тыйым салынған болатын. Ол мораторий, айта кететін болсақ, 31-ші осы желтоқсанда 21-ші жылы аяқталу керек болатын. Алайда осы ұлттық кеңестік жаңағы 5-ші отырысында өзіміздің еліміздің президенті саяси шешім қабылдаған болатын. Бұдан бұлай жерді пайдалану құқығы тек Қазақстан азаматтарында болады. Одан бөлек мал бағып ата кәсіпті өрістетем деушілерге жайылым кеңейеді. Енді ауылдағы ағайын әкімдікке жүгініп мәселенің тез арада шешімін талап етуге құқылы. Ол үшін елді мекендерде арнайы комиссиялар жұмыс істейді. Президент Тоқаев мырза өз шешімімен мына мәселені жауып тастап отыр. Ол үлкен халықтың жеңісі деп білемін. Баршаңызды құттықтаймын. Енді мына ауыл шаруашылыққа арналған жерлер, яғни Қазақстан территориясының 80% шетелдіктерге және шетелдіктердің азаматтарына және де Қазақстанның заңды тұлғаның ішінде кез келген шетелдіктердің үлесі болса, бұндай заңды тұлғаларға жер не сатылмайды, не жалға да берілмейді. Мемлекет басшысы заңға қол қояр алдында жерге қатысты барлық мәселені түбегейлі шешуді тапсырды. Жер реформасы жөніндегі комиссияның отырыстары өтіп, тиісті шешімдер қабылданды. Орманға тиесілі 10 миллион гектар алқап жайылымға берілетін болды. Бұл онсыз да сирек өсетін ағаштар кесіліп жойылады деген сөз емес. Орман қоры ретінде арнайы қорғауға алынған, бірақ жасыл желегі аз аумақтан беріледі. Жерді иеленуші сол аумақты қайта түлетуге де жауапты болады. Ал бұған дейін шетелдіктерге жалға берілген жер қайтарып алынады. Жалпы мынау көлемде миллиондаған гектарлардың ішінде өте азғантай көлем. Дегенмен шырайлы жерлер. Дегенмен ол шырайлы жерлер. Сондықтан да ол шырайлы жерлерді енді мемлекеттік меншікке қайтарамыз. 24, 25, 26 жылдары олардың жалға алу шарттары бітеді. Жаңа заң арқылы тарихи отанына оралған азаматтарға жер берілмейді деген шешім қабылданды. Яғни қандастар мұндай мүмкіндікке ие бола алмайды. Бұл шешімді жұмыс тобында болған тәуелсіз сарапшы заңгерлерде құптап отыр. Себебі қандас мәртебесіне ие болып, кейін одан бас тартып жатса, жер шетелдік болып есептеліп кетуі әбден мүмкін. Сондықтан үкімет мұндай тәуекелден бас тартты. Нұршапағат Несіпбаев, Рауан Мыңбаев, 7 күн.